Жыл басынан бері елімізде 137 000 автокөлік сатылған екен. Қазақстандық автобизнес қауымдастығының есептеуінше, бұл көрсеткіш жаңа жылға дейін әлі өседі. Болжамды түрде көлік дилерлері желтоқсанның 31-не дейін қосымша 35 000 судай жаңа темір тұлпар сатады деп жоспарлануда. Көлік тақымдауды мақсат еткен тұрғындарымыз армандарын арзан бағамен жүзеге асыралады ма? Нарықтағы ахуалды халықтық капитал айдарының жүргізушісі Жанар Жолтаевадан сұрап көрейік. Рахмет, Аида. Автосалондар әдеттегідей жаңа жылғар саңында жылы ескіріп бара жатқан көліктерге жеңілдіктер жасап, жаңаларына қосымша сыйлықтар таратуда. Әрине, тегін диагностика мен қысқы дөңгелектер ешкімге артық етпейді. Әсіресе, үлкен қалалардың көктайғақ болып тазаланбай жататын көшелерінде. Жалпы жолда серік болар темір тұлпарды Қазақстаннан алған тиімді ме, әлде сырттан әкелген жөн бе? Бұл жайында бірер минуттардан кейін. Армағайын, эфирде халықтық капитал. Биылғы жылы қазақстандықтар 170 000 жаңа көлік мінеді деген болжам бар. Сатылған барлық автокөліктердің 55,18% Ресейден жеткізілген. 5-1 бөлігі Қазақстан зауыттарынан шыққан, қалғаны Өзбекстан авто өндірісінің еншісінде. Кедендік одақтың техникалық регламентіне сай келмей, Дэо Нексия, Дэо Матис көліктерінің Қазақстанда саудалануына тыйым салынса да, өзге маркалардың 10 000 данасы лезде өтіп кеткен екен. Десе де рубльдің құнсыздануына байланысты дәл қазіргі кезде көлікті Қазақстаннан емес Ресейден алу анағұрлым тиімді болып тұр. Мысалы, 2014 жылы шыққан Mitsubishi Pajero көлігі Қазақстандағы ресми дилерде 48 950 долларға бағаланса, дәл солай жабдықталған көлік ресейлік Mitsubishi Motors-та 1 659 990 рубльге саудалануда. 1 рубль 3 тенге 54 тиынды есептесек, 5 876 365 тенге шығады екен. Бұл соманы долларға аударсақ, 32 111 доллармен барабар. Яғни айырмашылық бақандай 16 839 долларға тең. Осы мысалдың негізінде Ресейге барып, көлік алуға оқталсаңыз, өзіңізбен бірге қомақты қаржы апаруыңыз қажет. Алайда оны қол сөмкеге салып, шегара асқаннан гөрі пластикалық карта мүмкіншіліктерін қолданған жөн. Өзіңізде бар ақшаны картаға аударып, оны Ресейде немесе әлемнің кез келген нүктесінде шешіп алуға мүмкіндік беретін елімізде 4 бірдей халықаралық төлем жүйесі жұмыс істейді. Атап айтсақ, Visa, MasterCard, American Express пен жуырда ғана тұсауы кесілген қытайлық China Union Pay. Ерекшелігі карточкалық бизнес саласындағы ең ірі процессинг компания China Union Pay және алтын қазақстандық алтын төлем жүйесі екі бренд қосып бүгін көп брендингілік алтын Union Pay деген карточка дүниеге келіп отыр. Алдағы 1,5 жыл ішінде 1 миллион 100 карточка шығару біз жоспарлап отырмыз. Әлемде 10 миллиард пластикалық карта бар десек, соның 40% China Union Pay компаниясына тиесілі. Арнайы чиппен жабдықталған аталмыш төлем картасын еш кедергісіз 140 елде қолдануға болады. Для пенсионера выпуск данной карточки будет бесплатный. Зейнеткерлерге бұл картаны тегін жасап береміз, ал жеке тұлғалар үшін тарифтер Visa мен MasterCard мен салыстырғанда арзанырақ болмақ. Сондай-ақ банкоматтан ақша шешу мен терминалдардан ақша төлеу тегін болады. Әзірге Visa компаниясы елімізде көш бастап келеді, оның нарықтағы үлесі биылғы жылы 84%-ға жеткен. Қолданыс көлемі бойынша екінші орында MasterCard. Бұл компания елімізде 1 миллион 850 мың дана пластикалық карта шығарып үлгерген. Қалған компаниялардың Қазақстандағы үлесі сәйкесінше 5%-ға тең. Мы можем говорить, ну вот буквально о едва ли не двукратном росте. Қазақстандағы пост терминалдар санын егесе көбейтті. Қазір қызмет көрсету сапасы бойынша жұмыс істеп жатырмыз. Сауда орындарында карточка арқылы ақша төлеу мейлінше қауіпсіз әрі ыңғайлы болу керек. Сатушыларға жаппай түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Мысалы, тұтынушы картасының пин-кодын теріп, ақшасын төлегеннен кейін чекке қол қою міндетті емес. Алайда мұны көп сатушылар біле бермейді. Жалпы төлем карталары жайлы біз не білеміз? Қызықты мәліметтерге тоқтала кетейік. Алғашқы пластикалық карта ақшта 1946 жылы шығарылған. Қазір әрбір америкалық өзінің төлем картасын айына 9-10 реттен пайдаланады екен. Жұма банкоматтары ең көп қолданылатын күн. Ал осы банкоматтардан ақшасын шешіп алған адамдардың 5,3% ғана оны санамай бірден әмиянына салатын көрінеді. Қалғандары құрылғыға сенбей, оның жаңылысып қалуынан қауіптеніп, ақшасын дереу санап шығуға асығады екен. Ал Жапония елінде ақшасын сыртқа шығармас бұрын оны фаренгейт
бойынша 392 градусқа қыздырып барып, беретін банкоматтар жұмыс істейді. Бұл адам қолына артық микробтар мен ақшаның кірі шықпас үшін жасалатын тазалық шарасы.